Атырау облысында соңғы жылдары бала өлімі өршіп тұр. Ай күні толмай дүниеге келген шақалақтардың шетінеуі жиілеген. Ресми ақпар бойынша облыста орта есеппен айына 25 нәресте шетінейді. Өткен жылы 1 мен 5 жас аралығындағы 206 бала қайтыс болған. Дегенмен жауапты мамандар бала өлімі ең алдымен анасының денсаулығына байланысты деп отыр. Бұдан басқа қандай себеп болуы мүмкін? Меншікті тілшіміз анықтап көрді. Атырау облысындағы жаңа туған сәбилер арасындағы өлімнің басты себептерінің бірі мерзімінен бұрын дүниеге келуі. Көп жағдайда мұндай шақалақтардың салмағы бір келіге де жетпейді. Иммундық жүйе әлсіз болғандықтан нәресте өмір сүруге икемсіз болады дейді дәрігерлер. Яғни салмағы тым төмен сәби жарық дүние үшін күресе алмайды. Бір жасқа дейінгі биылғы тіркелгеніміз 176, былтырғымыз 114. Саны көбейіп тұр. Облыс бойынша да банағы 5 жасқа дейін сәбилердің шетінгенін ішінен 80%-дан жоғар 1 жасқа дейін балдардың шетінгені көрсетіліп тұр. Жоспарсыз жүктілікпен қатар бала тууға қабілетті 15 пен 44 жас арасындағы әйелдердің денсаулығы нашар. Осының салдарынан сәбилердің іштен туа біткен ауруы көп дейді мамандар. Былтыр тек облыстық перинаталдық орталықта жаңа туған 108 нәресте шетінеп кетті. Алдын алу шараларын жүргізуші және кеңес беруші дәрігерлер дайын отырғанымен жүкті әйелдердің көпшілігі бұған мән бермейді екен. Мерзімін сақтау, интергенетический интервалды сақтау, уақытында жүкті бұлардың алдында дер кезінде тексерілу, әр поликлиникада, біздің перинаталдық орталықта отдел планирования семьи и репродуктология деген бөлім бар. Ол жерде жүктілікті отбасын және жүктілікті жоспарлау бөлімшесі. Сол бөлімшеде толыққанды түсіндіреді. Ол жүктілікті қалай жоспарлау керек, қай кезде қандай обследование жасап, жүкті бұлардың алдында міндетті түрде ата-анасы олар тексерілу керек. Статистикалық дерек жан түршігерлік болғанымен дәрігерлердің біліктіліктері төмен емес деп отыр денсаулық сақтау басқармасы. Әзірге облыста 10 акушер-гинеколог жетіспейді. Ал әрбір қайғылы дерек бойынша жан жақты талдаулар жүргізіледі. Аймақтағы перзентханалардың сапасы медициналық қызметті бақылау органдары сарапшыларының жіті назарында. Ал кемшілікті түзеу үшін әйелдердің денсаулықтарын түзеуге баса көңіл бөлінбек. Бекен Әлирахым, Жандос Рахметуллин, Атырау, хабар 24.